павлодар облысының энергетика тұрғын үй және коммуналдық шаруашылығы басқармасының басшысы жұмыстан қуылды өңір басшысы асайын байханов оны табиғи апат кезінде өзіне міндеттелген тапсырмаларды атқарудағы салғырттығы үшін айыптады естеріңізге сала кетейік үш күн бұрын болған қатты дауыл салдарынан аймақта жүз сексен үш ғимараттың шатыры ұшты оның 80 үші әлеуметтік нысан қазіргі уақытта 20 мектепте оқу уақытша тоқтатылды 18 сегіз елді мекен әлі күнге дейін жарықсыз отыр тіпті. павлодар қаласындағы жеке меншік үйлердің электр қуатынан ажыратылған үшінші тәулікке жуықтады цуреевтар әулеті тамақта газ плитаға дайындап отыр Жарқ болмаған соң жылу да жоқ өйткені пештің сорғысы тоқпен істейді менің мектепке баратын үш немерем бар қызым оларды танысының үйіне алып кетті сол жерде үй тапсырмасын орындайды екі күн от жағылмағандықтан үй суық от жағайық десек электр қуаты болмағандықтан пештің сорғысы істемейді павлодар облысында желдің екпіні рекордтық жылдамдық қажетті секундына 37 метр 9 ауданда табиғи сипаттағы төтенше жағдай жарияланып апаттан болған шығын көлемі әлі есептеліп жатыр